Ассаламу алейкум, бүгін Қырмыш ғалынан бірбен еденже күні бұсат қазыр олған бөле қаберлерінен таныш әтмеге азырмыз. Қырымда рус арби техникасы фаалешті. Чигоз ішінде зидиетлей заберген шат үнгенген. Дави бас деп емір берген ве еллерінен көстерген екен. Жғалжилер назерлер шурасынан топлашуында Украина маршы янғырады. Қырымда рус арби техникасы фаалешті. Ярмадада олған рус арбилері азырлыққа кетірілген. Қырымда қайд етілген арби колоннада С-300 ракета системасы да көріне. Кремль Украина декабрінің 1-2 күнлері Қырым көкінде арби талимат кечірежегіне азырлана. Бөле малиматына Русия мудафан әзірлігі тарқата. Рус авиацияда білдіргенлеріне көре Украина санкедерсін халқара анлашмаларыны бозып Русия көкінде ракета атышмаларыны кечірежек екен. Украина есе талимат қара денізде өткерлежегіні білдіре. Чигозы шынде зидиетлі, яне противоречивы и заберген ша дыңленген. Буақта түневын махкеме отырышы девамында дыңлейджі оларақ іштырак еткен Диляра Сетвелиева білдіре. Оның сөздеріне көре соравдан кечірілген Руслан Трошин тақыға девамында бірі заберген махкеме топлашуында есе бұны таздықлап оламаған. Ахтем Чигозы тек видеода көргені білдірді. Махкеме отырышы девамында бұны таздықлап оламады. Сонра прокурор отақықат девамында берген изасыны сестендірменге теклиф етті. Құрышылай жыларының итеразына бақмадан изасы оқылды. Тақықат девамында берілген изасында о Чигозыны өткерілген митингте 2-3 метр месафеде көргені қайд етіле. Бұне бірабер санки Чигоз митингтің қырымтатар іштіракшілеріне рус тілінде «Дави бас» деп емір берген ве еллерінен көстерген екен. Майданда Берку тарафындан 2013 сенесі ноябрінің 30-ында көтекленген студентлер Киевдеке Шевченко район махкеме салонына блок еттілер. Бөле етіп олар махкеме отырышыны дигер конге кечірілгеніне наразылық көстерелер. Махкемеде сабық Беркут елбашысының іші бақыла, 3 ел евелісі зарар көрген гяшылар махкеме салонында қабатланған Беркут қадемлерінің ресімлерін астылар. Олар майдан девамында олған вақиялар бақылмасы бойынша махсус махкеме тешкілетіліп, ішкі ішлер назірлігінден бұл вақияларға алақалары олған инсанларыны іштен бошатылмасына талап еттілер. То є всі процесуальні норми, за якими головуюча суддя, генпрокуратура. Қанунға көре қадаве баш прокуратураның махкеме кечірілмесіне имкенлары бар еді. Ләкін сіз ешіттіңіз, олар арасында аңлашма бар. Олар невбетінен хасталанажақ екенлер. Бөле етіп олар махкеме кечірілуіні бозажақлар. По черзі з них хворіє, і вони таким чином будуть постійно зривати судові засідання. Наша вимога адресована до пана президента, от хай він прийде. Президент мында келіп, бізім талапларымызны ешітіп, бежірмесіні істейік. Прокурор Луценко істифаға кетмесіні талап етеміз. Оның еріне Евромайдан девамында қазаланған шахыз тайынленмек керек. Та призначите на його місце одного з представників Евромайданівців, визначених судами потерпілих. Ақияр махкемесі рус тарафдарыны 9 елға апске елла 5 миллион рубле пара жезасына белгіледі. Русский блок лидері Геннадий Басов кечкенсене Ақиярда дефон меселелерінде мақсус қызмет елбашысы оларақ іш адамларындан пара талап еткенінде қабатланып сентябрь айында яқаланды. Басов махкеме қарарынен разы дегел, Европа инсан ақлары бойынша махкемеге шикайет елламаға азырлана. Қырмышғалы девамында о Ақиярда бендеровсілерге қаршылық көстермек үшін самобарона тешкілеті башлаған еді. Уважаемые севастопольцы, бандеровская сволочь медленно, наверное, наступает на юго-восток. Рано или поздно, если ее не остановить, она придет и к нам. Все мы это должны понимать. Все понимают это. Да здравствует великий русский город Севастополь! Ура, друзья! Порядок обжалования мера наказания, понятно? Непонятно.
Мне непонятно... Кроме оглашенного, вам больше ничего не сможет объяснить. Судебное заседание закрыто, копия вручена участникам по окончанию судебного заседания. Крымда ишгалчилерин азерлер шурасынын видеобах конференция кечирилген вакыт Оркапы мемориатынде Украина маршы яңгырады. Хакерлер ишгал улунган Крымдаки козетиче камераларынын эки тарафлама сес системасы идаресине иришим алганлар. Бу иришимге көре камераларда болгон динамиклерге сез бере билелер. Камерадан сес чыка, музыка яңгырай. У камера кайдан пейда олды. Асландан сес чыка біле. Білмейм, белки анда динамик бардыр. Тек менде гел эркез ешітті. Москвада Санкт-Петербургтан хабар талап еткені үшін франкистан музыканты Спейс тақымының лидері Дидье Маруани яқаланды. Оңа қаршы Ерже Филипп Киркоров шикает берген. Франкистан музыкантыны 1 миллион евро талап еткенінде қабатлады. Эвелсі Маруани мойлы пақларына қоршалымақ үшін Москва мақимесінде дава ачып, Киркоров 75 миллион рублей төлемесіні талап еткен. Маруанинің сөзлеріне көре, Киркоровның «Жестокая любовь» адлы түркісі, оның «Symphonic Space Dream» композициясы есасында язылған. Киркоров қабатыны таны параларына мақимесіз одемеге ешандырған. Банк бөлігіне Киркоров полиция қадимлерін енкелген, олар есе четел музыкантыны санки хабар талап еткені үшін яқала полис бөлігіне алып кеткен. Пек Саба, Джинаиш Ачмаздан, музыкантны азат еткенлер. Мистер Мурани, как вы можете комментировать эту ситуацию? Я Башар Асадның үкімдарлығының дебірілуі Түркиенің есас мақсадыдыр. Бұны Түркия президенті Реджеп Тайып Эрдоган білдірді. Оның сөздеріне көре Түркиенің мақсады адалетлікні тіклеп топырақны оның сайыплеріне қайтармақтыр. Сурияде Түркия арби операциясы бусене август айында башланды. Түркия арбилері Сурия сербес ордусы или Асад ордусына қаршылық көстере. Біз сабыр дедік, ән сонында дайанамадық. Ничин гирдік? Bizim Suriye'nin topraklarında gözümüz yok. Mesele toprağın gerçek sahipleri topraklarına sahip olsunlar bunu sağlamak için. Yani orada bir adaletin tesisi için varız. Devlet terörü estiren zalim Esed'in hükümranlığına son vermek için biz oraya girdik. Başka bir şey için değil. Түркиенің Сакария Қырым-Татар дернегінде ерве ойынларынен Чебурек онына қайдеттілер. Мерасимде баманда топланған параларына ижғал олынған Қырымда мұқтач олған Қырым-Татарларға елай жақ екенлер. Топлашуда чешіт шерлерде яшаған Қырым-Татар дернег азалары іштірак етті. Бүгінкі әткенлігіміздің özel bir amacı var. Tüm bölgemizde, yakınımızda, uzağımızda tüm Kırım diaspora derneklerini hepsinin katılımıyla Kırım'a bir nebze olsun, bir noktadan da sesimiz ulaşsın istedik Sakaryalılara. Türkiye diasporasında yaşayan Kırım Türklerini bir araya getirebilmek, bulundukları yerlerde birlik ve dayanışmayı sağlamak ama daha da önemlisi şu anda işgal altında bulunan ana vatandaki soydaşlarımıza onların yalnız olmadıklarını, onların yanlarında olduğumuzu göstermek istiyoruz. Buradaki en önemli tabii katkılarımızdan birisi de bu derneklerimizin yapılmış olan bu etkinliklerinden elde edilen gelirleri ana vatandaki ihtiyaç sahibi olan yurttaşlarımıza, soydaşlarımıza ulaştırmaya çaba sarf ediyoruz. Бұл сат қазір олған сонки хабарымыз еді. Невбетеке украин тілі хабарлерінен София Бляева таныс етіжек. Мені сесізлерінен ярынға қадар сауқылашам. Қорыш кенже.